Ал енді мына мейрам туралы айтатын болсақ, 90-шы жылы 25-ші қазанда Жоғарғы Советтің Қазақ СССР-ының депутаттары мемлекеттің суверенитеті туралы декларация қабылдағанды. Енді міне соған осы таяуда 25-ші октябрь мемлекеттік ұлттық мейрам деп аталып өтейін деп отыр. Бұл декларация қабылдағанда бұл бұның тәуелсіздігімізге арналған бірінші қадам деп есептейміз. Себебі о кезде сол барлығы сырқ құлайын деп жатқанда әрбір мемлекеттер сондай декларация қабылдап, содан бастап 25 октябрь ол мемлекеттік күні деп себебі 91 жыл енді тәуелсіздігімізді алғанда нағыз мемлекет болдық, нағыз тәуелсіз мемлекет болдық. Ал енді оған бірінші қадам жаңағыдай. Сондықтан енді мейрам ұлттық мейрам болу керек. Және де енді тәуелсіздік күнінің мейрамдары болды 90 бойынша. Сонда ол да мейрам. Бірақ ол мейрамды болғанда ол біздің сол кезде тоталитарный режим кезінде ол да біздің қазақтың жастары күллі елді түрліктірді өздерін қалауын жасап. Енді ол да біздің тәуелсіздікке алатын әрмінға қарай қадамның біреуі деп басталуы деп ойлаймыз. Ол да үлкен мейрам болып еске алу аталу керек. Ал енді қазіргі кезде осы заманның аумалы төкпелі болып жатқан кезде, анау Украинада соғыс болып жатқан кезде біз де мемлекетімізді әрман қарай нығайту үшін барлығымыз, жасы да кәрі де бәріміз де ат салысып жақсы мемлекет болуымыз керек. Алдыңғы қатарлы мемлекеттердің сықылды болу керек. Себебі біздің Қазақстанымызда бәрі де бар. Бәрлігі де. Ең бірінші халқымыз, одан кейін байлығымыз, жердің астында да үстінде де. Сондықтан соны жақсы білдіріп, мына жаңа президенттің жаңа Қазақстандағы жағдай бойынша арман қарай жүре беруіміз керек. Сондықтан әрбір ненің мемлекеттің республика күні деген бар. Сондықтан бұл республика күн ол арман қарай да өзіміздің үлкен мейрамымызға болу керек деп есептеймін.